біздің мемлекеттік органдар біздің байырлаған келісім шартқа келісім беріп, қазір ол келісім шарт Кореяға сыртқы істер министрлігінің каналдарымен жіберілді. Қазір сол жақта қарастырылуда. Оны қоймай, осы жазда Корея президенті келгенде біз өзіміз меморандумға қол қойдық. Сол меморандумға сәйкес қазір Алмас енді құжаттармен аралас жүріп жатыр. Және де біздің вице-министр Ертаев мырза Кореяға барып келді. Нақты сол жұмыс туралы үш талап қойып отырып, біздің мемлекетке біріншіден елшілікте, Кореядағы елшілікте аташы лауазымын енгізіп, сол жұмыс туралы. Екінші талабы 15 мыңға дейін жуық азамат енді неформально находится там, нелегально. Біздің азаматтар, иә, 15. Біздің азаматтар. Сол азаматтарды бізге енді жол табыңдар, сол азаматтарды елге шақырыңдар деп сондай талап қойып отыр. Және де үшінші талабы международный сертификат дейміз, халықаралық сертификат. Мынау біздің қазақстандықтар Корея Республикасына жұмыс істеуге барарда олар сертификациялау рәсімдерін өту керек. Және де айта кету керек, барлық талаптарын біз орындадық. Енді қазіргі күнде күту ғана қалды.